Армысыз көрермен, эфирде күндерек бағдарламасы, студияда Алиса Аманова. Рика телеарнасы сіздерге 8 тамызға арналған мәдени іс-шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Бүгін Ресейде жанұя, махаббат және адалдық күні. Ресейде 2008 жылы мереке ретінде бекітілген. Қасиетті князь Петр мен оның жарының құрметіне орай тойланып келеді. Сондай-ақ бүгін Украинада отбасы күні. Украина президенті 2011 жылы Украинада кей мерейтойлардың даталары мен кәсіби мерекелерді тойлау туралы жарлыққа қол қойғаннан бері елде аталып өтіледі. Локомотив кинотеатрындағы жаңа фильмдер туралы ақпаратқа назар аударыңыздар. Қорқынышты фильмдерді сүйетін көрермендер үшін «Темная башня» фильмін көруге шақырамыз. Жақсылық пен жамандық атауының күресін бейнелеген фильмде Голливудтың белді актерлері ойнайды. Олар Кэтрин Уинник және Мэттью МакКонахи. Адамзатты ақырет күннен аман алып қалған Рональдтың оқиғалары туралы фильмнен көресіздер. На протяжении тысячелетий стрелки были рыцарями, поклявшимися защищать наш мир от надвигающейся тьмы. Эти твои видения, что в них? Высокая башня, человек в черном и стрелок. Это всего лишь сны, ночные кошмары, Джейк. Другой мир существует. Я точно знаю. Кто ты такой? Ничего себе. Ты тот самый стрелок, да? Стрелков больше нет. Они мертвы. Почему человек в черном хочет уничтожить башню? Башня защищает оба наших мира. Если она падет, наступит хаос. Он что, дьявол? Нет, он гораздо хуже. Тебе не изменить будущее. Смерть неизбежна. Твой мир разрушен, но не мой. Если ты не защитишь башню, погибнут миллионы людей. В твоем мире есть оружие и пули. Тебе у нас понравится. Очень. Пошли. Пытаешься выкарабкаться из тьмы? Уже рассказал парню, что все, кого ты знал, погибли от моих рук. Я убью его ради нас обоих. Я целюсь не рукой. Ибо тот, кто целится рукой, забыл лицо своего отца. Я целюсь глазом. Я стреляю не рукой. Я стреляю разумом. Джейк! Я убиваю не оружием. Я убиваю сердцем. Назарларыңызға 8 тамызға арналған ауарай мәліметін ұсынамыз. Мұртық ауданда ауарай 38 градусқа дейін жылыйды. Күн бұлтты болады. Алғада жауын шашын болмайды, сынып бағанасы 37 градусты көрсетеді. Күн ала бұлтты. Хұрымтау ауданында күн 35 градусқа дейін жылыйды. Жаңбыр жаумайды. Бадамшада сынып бағанасы 35 градусты көрсетеді. Күн бұлтты болады. Және Шалқар ауданында сынап бағанасы 37 градусты көрсетеді. Күн ашық болады. Ауырай қандай болмасын, Рика телеарнасы сіздерге көтеріңкі көңіл күй тілейді. Студияда болған Алиса Аманова. Келесі жүздескенше.